Көктайғақ салдарынан бір күнде 30-дан аса қызылордалық әртүрлі дене жарақатын алған. Оларға көпбейінді қалалық ауруханасының дәрігерлері алғашқы көмек көрсетті. Тұрғындар тегіс жерде тайып құлап, майып болуда. Түске дейін қалалық көпбейінді ауруханасында 30-дан аса түрлі дене жарақатын алған науқастар келіп түскен. Батыс Қытай, Батыс Европа жолында болған жол көлік оқиғасынан 3 шетел азаматы, яғни Қырғызстан азаматы ауыр жағдайда келіп түсті. Біреуі реанимация бөлімшесіне, екеуі травматология бөлімшесіне жатқызылды. Қалған науқастар орташа ауырлықта 4 науқас травматология бөлімшесінде үй жағдайында алған жарақатымен. Одан кейінгі жарақатпен келген науқастар амбулаторлық емге қайтарылуда, әлде де науқастар келуде. Бүгін таңертең сол жағалауда болған жол көлік апаты салдарынан жарақат алған тұрғындар да осы ауруханаға жеткізілді. Левый берегке келген кезде 1018-ге жарысты. Сосын ана бір резко бұрылып та, сол кезде 18 келіп соқты мен отырған жерге. Сосын бір қыздың мұрны қанып, сосын мен сразу басым қағатты алып бастап,